Есманұр, сен немен ойнап жүрсің? Бөлсік қоянмен, бөлсік көзіккен, сұсын пандамен. Олар дегеніміз Тай-Тай шоудың кейіпкерлер емес пе? Олай болса, Тай-Тай шоу басталды. Сәлем! Бүгінгі бағдарламада. Кесігім, кел кесігім. Есманұр, сен де ойынға қатысқың келіп кетті ме? Иә. Кішігің саған келген екен ғой. Ал біздің қатысушылар түрлі кедергілерге тап болса да, 2 минуттың ішінде аналарына жетіп үлгереді ме екен? Көрейік. Бірінші кезеңнің шарттары. Бұл кезеңде еңбектейтін балалар жарысқа түседі. Олар міне мынадай үйшіктерде отырады. Ал аналары оларды мәреде күтеді. Балақай небары 2 минуттың ішінде жолдағы кедергілерге қарамастан анасына еңбектеп жетуі тиіс. Ал балақайлармен таныс болайық. Жанерке Жасланқызы дүниеге келгеніне 332 күн. Өте сабырлы. Анауына әзілдерге күле бермейді. Есесіне көңіл күйі жақсы болса, өз ақ бәрін күлдіреді. Әкесі өнер адам болғандықтан Жанерке өскенде жұлдыз болам деп жүр. Сонымен ойымызды бастаймыз. 2 минут уақыт басталды. Жанерке. Жанерке еңбектеп қазір 2 минут ішінде анасына жету керек. Міне анасы Жанеркені шақыруда. Жанерке дәл әкесі секілді асықпайды. Асықпай бірінші айналасын көріп шықпақшы. Жанеркенің анасы міне Жанерке қазір қоянға келді. Әуелі қоянның жағдайын сұрап. Бірінші міне біз өнер адамымыз, мәдениеттің қандай болу керек екенін біз көрсетуіміз керек деген сыңай танытып, міне бірінші қоянға келіп сәлем беріп, айналасын көріп, кім бар кім жоқ дегендей. Міне қоян да оған көмектесіп жатыр. Жанерке жүре ғой, қане еңбектей ғой дейді. Міне Жаслан, диета кейзе тобының әншісі. Жанерке әкесіне тартса керек. Әкесіне асықпай жүр қызым, асықпай деп жатыр. Әне, енді еңбектей бастады Жанерке. Уақыт өтіп жатыр қазір. 69-ша, 71-ша секундтар өтіп жатыр. Артқа қарай жүрме Жанерке, тек алға. Жанерке түсінбей тұрма, қасындағы есек неге басын шайқап тұр. Барлығы жүр деп жатыр. Ал есек болса жүрме деп жатыр деп. Сендер менің миымды әбден қатырдыңдар деп тұр. Алға қарай жүре бер, соңғы секундтар қалды. Міне барлық ойын алаңын айналып шықпақшы қазір. Міне ой ой деп жасылан өкініп отыр. Ой ой, менің қызыма тек қана тік жолды көрсету керек еді, басқа ойыншықтарды қоймау керек еді деп жатыр. Сонымен соңғы секундтар. Соңғы міне қоңырау соғылды, уақыт бітті. Жанерке 2 минут ішінде анасына жетіп үлгермеді. Келесі жолы жақсылап дайындалып кел Жанерке. Өмірәлі айына дейін дүниеге келгеніне 276 күн. Болашақта ұшқыш болғысы келеді. Бірінші сөзі әке. Билегенді сұмдық жақсы көреді. Сүйікті ойыншығы доп. Өмірәліге берген 2 минут. Міне кетті, басталды. Өмірәлі айналасын қарап алды. Орнынан тұр. Өмірәлі, енді жарысқа кіріс. Еңбектеп анаңа жете ғой. Жадыра Болатқызы, Өмірәлінің анасы. Қазір Өмірәлін шақыруда. Бум-бум дейді, бум-бум. Машине секілді жүр деп жатыр, бірақ Өмірәлі бірден мәреге қарай емес, ең әуелі айналасын зерттеп алуға кіріскен сияқты. Міне, мен мұндамын, мен мұндалап жатыр арасы. Өмірәлі, үйде ойнатпайсыңдар, осы жерде ойнап алайын. Міне, үйде ұстатпайтын мәшинеде ойыншықтың барлығы осында екен ғой. Міне, Өмірәлі Омарчик деп жатыр. Ең сүйікті аттарымен атап жатса да, Өмірәлі келер емес. Міне, анасы ренжіп жатыр. Көрмейді да мен, қарамайды да маған деп. Ренжіп жатыр, бірақ Өмірәлі басқа қызықтарды көріп тұрған сияқты. Өмірәлі, мәреге қарай жүрсең, сені барлығы күтуде. Бүкіл ата-анаң, ауылдағылар барлығы саған үміт артып сені жарысқа жіберді. Өмірәлі, үмітін ақта. Міне, әшімге ауысты. Өмірәлі еді, Омарчик.
Омрал, әшен болды. Міне, әжелер секілді, мына жақта шақырып жатқан. Әй, әшенге тиіспеңдер, әшен болашақта электрик болам дейтін секілді. Міне, мынандай тола ойыншықтың арасында қандай жарыс болуы мүмкін? Міне, уақыт осымен аяқталды. Әшен енді ойнап бастаған кезде 2 минут уақыт аяқталды. Әшенге 2 минут емес, 2 сағат уақыт керек еді. Келесі балақаймен таныс болыңыздар. Алдияр Марат. 1 жас 2 ай. Дәу жігіт. Жүріп үйренсем болды, қолға сұранбаймын деп сөз беріпті. Сөзінде тұратын шығар. Болашақта чемпион болуды армандайды. Әзірге спорттың қай түрінен екенін ойлап таппады. Анасын ерекше жақсы көреді. Әкесін одан да ерекше жақсы көреді. Міне, Алдияр бірден өздеріңіз көріп тұрғандай еңбектеп кірісті. Айша, Алдиярдың анасы қазір мәреге қарай шақыруда. Міне, ешқандай ойыншыққа алаңдамай, басқа қатысушылар секілді емес. Тек мәреге қарай алақадан басып келе жатыр. Бірақ арт жағына бір қарап қойды, қанша жол жүріп тастадым өзі. Ұзақ жүрген сияқтымын ғой деген. Бет қарап қояды. Міне, арыстандай ақырып алға қарай адымдап келеді. Міне, бүгінгі жеңімпаздар белгілі болып жатқан секілді. Алдияр қазір алға ұмтылып келеді. Қалған ойыншықтар мені кедергі жасамаңдар. Менің мақсатым жеңіске жету. Мен адама уәде бергенмін, чемпион болам деп. Сондықтан мен чемпионмын деп алға қарай еңбектеп келе жатыр. Мінекей анасы да қазір Алдиярды күтуде. Қуыршақтар қазір Алдиярға жүр, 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 алға қарай еңбекте деп жатыр. Ойыншықтарды да алдынан кедергілерді де барлығын жойып жатыр. Алдияр бір жақсылап демалып алайын деді. Арт жағына тағы қарап қойды. Ұзақ жүрген сияқты едім, кішкентай ақ аз ғана жүріппін ғой дейді. Міне, Алдияр, Алдияр, Алдияр деп жан жақта барлығы да Алдияр шақыруда. Міне, кішкентай ғана қалды. 1, 2, 3, 4. Міне, бүгінгі жеңімпаз анықталды. Алдияр Марат. Бүгінгі жеңімпазымыз 2 минутқа жетпей анасына жетті. Міне, анасының қолында нағыз жеңімпаз. Нағыз жеңімпаз. Айдана Әділбек 342 күн бұрын дүние есігін ашқан. Апасының жекеменшік қызы. Бірінші айтқан сөзі апа. Музыка естісе билейді. Айдана Әділбек жарысты бастады. Міне, өзі Айдананың өзі әдемі, бишілер секілді киініп алған екен. Бүгін жарысқа арнайы дайындалып келген секілді. Айдана міне асықпай келе жатыр. Айдана, бұл жарыстың шартын мен жақсы білем. Бұл шарты ең бастысы асықпау керек деген секілді. Асықпай келе жатыр. Ортасында бір билеп алсам да болатын секілді деген сияқты. Орнынан тұрды. Ойынның шартын бұзбай Айдана, еңбектеу керек. Міне ақырын, қолдарыңызға қараңыздар. Бишінің қимылдары. Орнынан тұрып тұр, батман танжу жасайтын секілді қазір. Бірақ олай істеуге болмайды, ойынның шарты бұзылады. Айдана, сен анаңа қарай еңбектеу керексің. Саған берілген уақыт 2 минут. 2 минутта сен үлкен сыйлыққа ие боласың. Міне, анасы шақырып жатыр. Айдана, мынау сыйлық саған. Сен маған келсең, мынау сыйлықты берем. Жеңсең, мен сыйлық алам деген секілді. Міне, жан жақтан Айдана шақыруда қазір. Бірақ Айдана асығар емес. Айналасы бір айналып шыққысы келіп тұр. Міне, кішкене ғана қалды. Тағы 1-2 қадам жеңіске өте жақын қалдың. Міне, нағыз жеңімпаз анасының қолында. Қошеметтеп қойсаңыздар болады. Айдана Әділбек, нағыз жеңімпаз. Біз де қуаныштымыз. Осы бағдарламасында менің қызым жеңіп шықты. Мен өте қуаныштымын. Қуанышында шек жоқ, оны жеткізе алмаймын осы тәй-тәй жобасына. Көп-көп рахмет. Менің қызым жеңіске жетті, алақай. Мадияр? Иә, Қазбек.
Егер де сенің үстіңе мұздай суды құйып жіберсем, ашуланбайсың ба? Түсінбедім, оны не үшін сұрадың? Келес ойында баласы жеңіліп қалған әкелері мұздай судың астында қалады. Ал сол жерге сені отырғызып қойса, көрер едім қалай болатынын. Әдемі даусың қалай шығады екен, а? Мені қойшы, Қазбек. Сенің даусың қалай өзгеріп кетеді? Мен Қазбек Қасым. Тәй-тәй шоуда! Менің үстіме немнеге су құясыңдар? Әй, Мадияр, даусымды айнытпай салдың ғой. Олай болса, мен аузымды қимылдатып тұрайын, ал сен болсаң сөйле. Сүйретті шарбамен ойнайтын ойын кезеңі басталды. Жеңімпазға ақшалай ұтыс дайын тұр. Бірақ та сен бір нәрсені айтуға ұмытып кеттің. Ескерту, сүйреткіш арба ішіндегі балақайлар шытырманның жиегіне тимеу керек. Екінші кезеңнің шарттары. Балалар сүйреткіш арбамен немесе ойыншық машинамен шытырманның ішімен жүгіріп өтуі керек. Балақайлардың көлігі шытырман жиегіне тиісе, сондай-ақ анасы оған қолымен көмектессе, ереже бұзылады. Ал ереже бұзылса, қауіпті аймақта отырған әкесінің, ағасының немесе атасының үстіне су құйылады. Арсен Бауыржанұлы. Бір жас, бір ай. Болашақта ойыншық базарының бастығы болғысы келеді. Әкесінің баласы. Сәл өссем, ауланы ұстайтын атаман болам дейді. Сері жігіт. Міне, Арсен қазір сүйретке шарбамен жарысы бастады. Қазір қауіпті аймақта өздеріңіз көріп тұрғандай Арсеннің әкесі. Арсен аспай, асығар емес. Әкесіне бір қарап қояды. Үстіне су құйылдырып жіберейін ба деп, міне, бірінші ереже бұзылып, әкесінің үстіне су құйылды. Анасы қазір Арсен шақыруда. Міне, жанкүйерлерде көріп отырсыздар, Арсен деп жан жақтан шулап жатыр. Демек, Арсеннің жеңгенін қалап тұр. Бірақ Арсен ғана асығар емес, барлығы асығуда. Арсен, міне, уақыттар өтіп жатыр. Арсен алға қарай қадам бас. Нағыз сері жігіт. Асықпайды, айналасына қарауда. Сұлу қыздар қайда кеткен деп қояды. Қуыршаққа байқа, мен ұстама. Міне, асықпайды Арсен, әкес асығуда. Қазір. Міне, Арсен, енді жарысқа кірісті. Бірінші бұрылысқа жетпей, 2 минут уақыт бітті, аяқталды. Өздеріңіз көріп тұрғандай, Арсеннің әкесі суға жақсылап шомылды. Әмина Бақытжан, бір жас алтайлық балапан. Бүгінгі жарысқа ағасымен келді. Сол ағасын судан аман алып қалу басты мақсаты. Ұстанымы тек алға. Қашанда көтеріңкі көңіл күйде, болашақта кім болатын ойлану үстінде. Міне, Әмина, бұрыннан жарысқа қатысып жүрген балақай секілді. Қазір еш нәрсеге алаңдамай, қазір тек қана мәреге қарай жүгіруде. Мұны ереже бұзылды. Ағасының үстіне ақырын ғана су құйылды. Ағасының бір қарап қояды. Қазір жаурасаң айт, ағатай. Мен тездетем деген секілді міне жүгіріп келе жатыр. Мәреге соңғы бұрылыстар. Оңға қарай бұрыл. Соңғы бір екі қадам ғана қалды. Әмина. Әмина асықпайды. Мәреге жеткен кезде асықпай тұр. Артқа қарай емес, алға қарай Әмина. Текін алға. Ереже тағы да бұзылды. Ағасына тағы да су құйылды. Міне, Әмина осымен жеңіске жетті. Нағыз жеңімпаз. Бүгінгі ойында өздеріңіз көргенде Әмина еш нәрсеге алаңдамай, тек қана мәреге ғана жүгірді. Бүгін менің қызым жетіске жетті. Жаным, менің ақылдым осында кішкентай балапаным. Мен өзім негізі сондай бір толқып тұрмын. Қызым жеңіске жеткенде қатты қуанып тұрмын. Жүрегім құлазып тұр кішкентай болып. Осында жеңіске жеткенде жаным менің, алтыным менің, мақтанышым менің. Тәй-тәй шоу бағдарламасына үлкен алғысымды айтамын. Және сіздерге де осы келіп Тәй-тәй шоу бағдарламасына қатысуларыңызды сұраймын. Ууу!
Айша Бақытжан, бір жас екі айға толған бүлдіршін. Жаңа ғана жеңімпаз болған Амина Бақытжанның сіңілісі, әкесінің қызы, анасына ас үйде көмектескенді жақсы көреді. Жалысы, анасының көмекші екен қазір. Жарыс алаңында білінеді. Міне ағасы да Айшаға бір қарап қойды. Айша, не ол жатыр? Сен қазір мен суға шомылдырасың қой деген секілді қарап қояды. Айша міне жарысқа бірден жылап отырып кірісті. Айша өзі жылап жүріп ойнаған жақсы көреді екен. Үйде де дәл солай жылап ойнайды екен. Жарысқа да жылап жүріп қатысып жүр. Анасы да оған үйреніп қалған секілді. Бері қарай жүре ғой. Айша, солға қарай бұрыл. Келе ғой, Айша, жеңіске жетсең үлкен сыйлыққа ие боласың. Уақыт жүріп жатыр. Бірақ Айша асығар емес. Міне, қазір қоян да келді көмекке. Қоянға тиіспеді жатыр. Жеңіс менікі, басқа ешкім араласпаңдар. Өзім жетем бәреге. Міне, демал жүрем. Ойын шарты бұзылды, қазір ағасының үстіне су құйылды. Ағасы бата жасап отырмас, түсінбедік. Міне, сыйынып отырса керек. Айша жеңіске жетсін, мен суға шомылмайын деп. Бірақ Айша асығар емес. Міне, енді, міне, толықтай бір шелек су ағасының үстіне құйылды. Ереже бұзылды, уақыт аяқталды. Айша жеңіске жетпеді. Қанша жылағаның не, қызым? Кәусар Байбатша, бір жарым жаста. Жақында дүниеге інісі келіп, Кәусардың шеңі өсті. Енді ол Әпкетай атанды. Әжесінің жекеменші қызы. Сондықтан сол кісімен ақылдаса келе, болашақта өнер майталманы болам деген шешімге келген. Міне жарыс басталды. Кәусар бірден кірсе қалтаймақта әкесі. Қасында әжесі, анасы екен деп ойладық. Сөйтсек бұл танымал әнші Шакизада. Әне Шакизада сахнада жүрген секілді секіріп, немересін қазір ойнатып, ақырында мәреге қарай шақырып жүр. Кәусар, бір демалып алайық. Болашақ өнер адамдары қинауға болмайды. Арасында бір демалып алайық. Әжесінен аумай қалған екен. Міне, өнер адамның немересі екен көріп тұр. Арасында бір қошемет деп қояды. Қошеметтерің қайда, маған бір қошемет деп қойыңдар. Дауыстарың естілмейді деп міне Кәусар жүгіріп келе жатыр. Немересімен бірдей жарысып келген Шахизадаға бір қошемет, және жеңіске жеткен Кәусарға да қошемет деп қойсаңыздар болады. Әкесінің қуанышында шек жоқ, өйткені бұл жарыста құрғақтай шыққан әкесі Кәусардың. Жеңістеріңізбен құттықтаймыз. Біз жеңдік, Кәусар, біз жеңдік, сен жеңдің. Молодец. Жеңдік, біз жеңдік. Какося, сен жеңдік. Машина алып берсі. Жақсы, мінекей қызым, ала ғой. Ондай емес. Ана, сенікіндей. Қызым, сен 4 жасқа толмай жатып, машина сұрап жатсың. Өскенде шашыңды ағартатын шығарсың, масқара. Қандай машина керек саған? Мынандай. Ал сен жол ережесін білесің бе? Жоқ, білмеймін. Иә, жол ережесі былай. Біріншіден, көлігіңді еш жерге тигізбей, тек жолмен жүру керексің. Түсіндің ғой? Сосын. Сосын, жолда кептеліс болмас үшін, сен тез-тез жүру керексің. Сосын. Сосын, қатысушылар саған үйретеді барлығын. Көрекші, иә, қызым, қара. Баланың негізгі көлігі машина. Балақай машинасын мініп келсе де, сүйретіп келсе де өзі біледі. Бастысы, ол машинасымен бірге өзінің анасына бірінші болып жетуі керек. Жеңіске жеткен үш балақай шешуші кезең мәреде қайта кездеседі. Диясыл Ердосұлы, Әдемі Байжан, Аруна Алмасова,
Бір, екі, үш. Міне, таяқ жерге тасталды, ойнымыз басталды. Бірден қазір Диасыл алға қарай шықты. Жігіттер квартетінде Ердос Қанаевтың ұлы. Міне, әдемі бастады, бірақ Ердос секілді асықпай ортасында тұрып қалды. Айналасына қарап, ойыншықтарды зерттеп отыр. Міне, Аруна қазір алға қарай шықты. Әдемі соңында тоқтап қалды. Әдемі тездетіп анасы қазір шақыруда. Аруна қазір жүзінде күлкі. Алға, тек қана алға. Әдемі бірақ шылақ қалды. Неге? Неге бәрі мәдем өзген еді? Ренжіп қалған секілді. Аруна қазір мәреге азғана қалды. Диасыл, алға қарай шықпасаң, қазір Аруна бірінші болып мәреге жетеді. Диасыл, бәрі бітті. Жетіп алды ғой мәреге, қыздар озып кетті. Неге еркектің алдына шығып кетеді қыздар деп. Диасыл да ренжіді де көлігін тастап жаяу жүгіріп келеді. Міне, Аруна бірінші болып жетті. Екінші болып жеткен Диасыл, бірақ көліксіз жаяу жетті, намысқа тырысты ғой деймін. Ал әдемі ренжіп қалған жерінде қалды. Дінислам Сәдуақас, Омар Пернебек, Каусар Пернебек. Бір, екі, үш, ойын басталды. Міне, Омар бірден алға қарай ұмтылып шыға кетті. Каусар соңында, Дінислам артта қалды. Мен бір құпияны ашайын, енді ыңғайсыз, бірақ бүгін жарыста мына Омар мен ұлым қатысып отыр. Және кішкентай тағы да ауылдағы ініміздің қызы Каусар. Екеуінің де атасы және Омардың анасы Дана келіп отыр. Жанкер болып. Міне, Омар қазір алға қарай шықты. Каусар соңынан еріп келе жатыр. Омар, қалдырма, мен екеуміз бауырмыз ғой деп. Ал Дінислам болса, ей, бәрібір бірінші орын жоқ маған. Бірақ бос қайтпайын деп, малтабар жолдан ойыншық жинап жүр. Міне, атасы айқайлап жатыр. Бірінші кел, бірінші кел деп. Міне, екеуім бірдей келсеңдер де болады деп жатыр. Бірақ Омар жігіттік танытып бірінші келді Омар. Міне, артынан Каусар қазір кедерлерге соғысып қалды. Қазір оңға, солға қарай бұр-бұр. Ал міне, Дінислам ақырындап ойыншықтар анасына қарай тасып жүр. Анашым, не қыламыз бірінші орынды? Ойыншықтың бәрі мына жақта тегін жатыр ғой деп. Міне, екінші болып Каусар келді. Сонымен бірінші Омар, екінші Каусар. Міне, өздеріңіз көріп тұрғанда қайталаудан көріп тұрсыздар. Омардың бірінші келе жатқан, мен араласып жатқан жоқпын. Өзі таза бірінші келді. Аяулым Мұхтар, Сезім Көшербай, Шакира Сәдуақас. Сонымен ойын басталды. Қазір жарысқа қатысушы бүлдіршіндердің қайсысы кімнің анасы екенін алдағы алжапқыштан біліп тұрған шығарсыздар. Қазір Шакира алға қарай шықты. Аяулым мен Сезім екеуі қатарлас тұр, бір-біріне қарап тұр. Таныспайық, сен қатысасың ба? Сен бірінші бір-бірін сыйлап тұр. Сонымен Сезім қазір Аяулымды алға қарай жіберді. Сезім, айта кетейік, қазір бұл өнер қырандары Жанболат. Жанболат, ей, қош, үйде де сондай, жарыста да сондайсың деп. Қазір Сезімнің әкесі Жанболатты көрдіңіздер. Өзім әзі күліп отыр. Жанболат, өзің шақырмасаң, қазір Сезім кімнің қызы екенін белгілі болып тұр. Жанболат, сенің қызың. Әкем отыр, мен де отырам деген секілді қимылдамай тұр. Қазір Шакира алда тұр, одан кейін аяулым. Шакира көлігінен түсіп, қолымен итеріп кетіп бара жатыр. Анасы тездет деп жатыр. Ой деп жылап тұр. Бірақ оған қарап тұрған Шакира жоқ қазір. Бір, екі, үш, төрт, бес. Сонымен Шакира нағыз жеңімпаз. Қошемет деп қойсаңыздар болады. Міне, қайталаудан көріп тұрсыздар. Шакира әдем бастады. Сезім және аяулым ортада бір-бірін сыйлап тұр. Сен жүр, мен жүр. Жоқ, сіз жүріңіз. Жоқ, сіз жүріңіз деп тұрғанда Шакира бірінші болып алға шығып кетті. Нағыз жеңімпаз Шакира. Құттықтаймыз. Соңғы шешуші кезең. Міне, соңғы мәре басталды. Үш қатысушымыз да бірден ойынды бастап кетті. Міне, өзіңнен жүретін көлікпен ойыншыларға ойын қиындатты. Қазір Шакира мен Омар алға қарай шығып келеді. Ал Аруна соңдарынан еріп келе жатыр. Қазір Омарға кедергілер жоқты. Омар солға қарай бұр. Омар, мен сені үйде үйретпедім ғой. Оңға солға қарайсың, алға қарай басасың. Жүгіресің, болмаса қолында көлік тастатып жаяу жүгіре бер. Ең басты жеңіске жету қазір. Шакира соңынан еріп келе жатыр.
Міне, Өнер қандар театрының әртісі Дана. Анасы әрине, міне, Омарға уайымдап тұр. Мен де мына жақта уайымдап тұр. Мен де іштеңе істей алмаймын. Қолым қысқа, Омар. Енді өзіңе сенемін, енді өзің жет, енді бір нәрсе, Омар. Жарысқа қатыстың, сенің енді бірінші орын алуың керек. Сонымен бірінші бал Омар жетті. Дананың қуанышында шек жоқ, менің де қуанышымда шек жоқ. Мына жақта өзімен өзім қуанып отырмын. Қазақ жеңді дейді міне. Қазақстан алға, Қазақстан алға. Шакира, міне. Дана, сондай ақкөңіл екен, қалған жарысқа қатысушыларға да уайымдап жатыр. Алып кел, алып кел деп жатыр. Бері қарай кел дейді. Аруна артынан еріп келе жатыр. Міне. Шакира қазір көлік қиындағаннан кейін кері айналдырып алды. Осылай көрейін деді. Міне, қазір Аруна көлігін көтеріп алып келе жатыр. Бәрі, бәрі, сен қинап апарам, көтеріп апарсам, сен апарам деп міне. Намысқа тырысып, екінші болып Аруна жетті. Шакира екінші болып келе жатыр еді. Бірақ ойланып тұр. Енді барайын ба, барсам ұят болам екен, ұят болмайым екен. Ма, елдің бәрі қарап тұр, барайын ба, әлде артқа әрекет қылайын ба деп тұрғанда ойын аяқталды. Сонымен бірінші орын Омар. Құтаймыз Омар. Сыйлығың үйде дайын. Біз жеңдік. Омар жеңді. Иә? Рахмет сіздерге. Омар жарады. Бірінші орын алдық, жеңдік. Енді бұндай ұтысқа кенелеміз деп ойламаппыз. Сіздерге үлкен рахмет. Осындай балаларымызға қызықты-қызықты бағдарламалар түсіре беріңіздер. Қоян, панда, күшік, мен тағы да келемін. Күтіңдер. Иә. Мені де күтіңдер, достар. Ал әзірге сау болыңыздар. Келіңдер алаңға, балақайлар жиналып қалған ба, асыр сайлып ойнаңдар жарасып, тәй-тәй басып жетіңдер нарманға. Қартасының жап-жарық жолдызы, әжесінің әдемі қолындызы, тәй-тәй жудың түрі